Кассини жобасында жұмыс істей бастағанда, менің қызым Дженнифер балабақшаға барады. Ал қазір ол отбасын құрған, өзінің қызы бар. Мен Кассини жобасында 30 жылдай істедім. Бұл кезде Сатурн күндік бір айналып шықты. Кассинидің табысы шынымен тығыз халықаралық ынтымақтастықтың нәтижесі. Бізде болған атсалысқан үш ғарыш агенттігі болған. Құрама Штаттардан НАСА, Еуропа ғарыш агенттігі және Италия ғарыш агенттігі барлығы миссияның құрал жабдықтарын жасауға үлес қосты. Кассинидің әсемдігі дизайнда. Бұл бұрын соңды сыртқы планетаға ұшырылған ең үлкен ғарыш кемесі. 12 түрлі құрал Құрама Штаттар мен Еуропада дайындалды. Еуропа ғарыш агенттігі жасаған Гюген сонда. Мұның бәрін орнатқанда ол алып машинаға айналды. 3, 2, 1, стоп! Кассини Сатурнда миллиард шақырымдық жолға аттанды. Біз сақиналарға бұрын көрінбеген қырынан қарау үшін Кассинидің камераларын төмен бұрдық. Әлесінде, таңертең ерте JPL-ға қайтып келіп, осы суреттерді бірінен соң бірін қараушы едім. Қолымды соссам болды, ондағы сақиналарға қол жеткізетіндей сезінетінмін. Сатурн жүйесін зерттеу үшін ойлап табуға болатын нәрсенің бәрін қолдануға тырысатынбыз. Бізде күйінгенізге керектінің бәрі бар екеніне көз жеткізу үшін еуропалықтармен бірге жұмыс істей бастадық. Гюйгенс сонда Титанға түсірілді. Мына суреттер Титан бетінен миллиард миль қашықтықтан. Бұл адамды толқытатын қой тастар болды, малта тастар болды. Онда құрғақ көл табан бар. Бұл туралы әңгімелегеннің өзінде денем түршігеді. Бәрі өздерінің ғылыми деректерін ала бастаған соң, Кассинидің мен көрген әсемдігін байқады. Білесіз бе, олар бір-бірінен менде Титанның бұл бөлігінің суреті бар, ал сіздің суретіңіз қалай көрінеді деп сұрай бастады. Сол алғашқы 4 жылдың жоспарына көз жүгіртсек, біз одан әлдеқайда асып түстік. Біз негізінен Сатурн жүйесіне сыйып кеткен бүкіл күн жүйесін зерттедік. Кассини көтерген мәселелерге назар аудару үшін зерттеу бағдарламасын қайта қарадық. Сатурнға планетааралық тозаңның түсуі, мұзды серіктер мен айлардың жиынтығы, бәрін таңғалдырған Энцеладтың жер асты мұхиттарының табылуы. Біз Энцеладтың гейзерін жарып ұшқанда, біздің екі приборымыз бөлшектерді жоспарланбаған жолмен зерттеп, іс жүзінде оның үлгісін ала алды. Кассини тіршілікті қайдан іздеуге болатын туралы парадигманы өзгертті. Бұл оның маңызды мұрасының бірі. Сатурнды 13 жыл бойы зерттеу, бұл шынымен де, бұл ғаламат миссия.